Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер? Феминизм деген кімдер? Феминизм деген әйелдер, қыздар, олар өз құқықтарын қорғап атыр. Феминизм қазір тіпті бір митингке шыққан мен бірдей. Феминизмді үкімет қолдайды, Алматыда болды. Олар не сұрайды? Олар өз құқықтарын талап етеді. Қандай? Мысалы, оларды көп жұмысқа алмайды, тек еркектерді алады. Мысалы, олар сол біреуі сұрайтындары. Бірақ көп нәрсе сұрайды. Яғни құқықтарымыз бірдей болғанын қалайды еркектермен. Олар, мысалы, олар жақсы жұмысқа кіргісі келеді мұнай компаниясына. Тек еркектерді алады, мысалы, мұнай компаниясы. Ол шынында солай. Мысалы, охрана, мысалы, 200-300 мың алады Атырауда. Әйелдерді алмайды, қыздарды алмайды. Олар кіргісі келеді сондай жұмысқа. Себебі жұмысы да нормальный, орташа охрана. Ондай қатты алып баратқан ауыр көтермейді. Олар сондай жұмысқа кіргісі келеді. Дәл сол сияқты. Олар соны сұрайды, соны требовать етеді феминизмдер. Феминизмдерді феминистка дейді. Мысалы, вегетарианец ет жемейтіндерді, ет жемейтіндерді вегетарианка дейді, вегетарианец дейді, а мыналарды феминистка дейді. Мына жерде еркек не істеп жүрді? Феминист, Қазақстанда феминистерді өте жек көреді көбісі. Бірінші феминизмді осындай митинг сияқты Новая Зеландия, Америкада пайда болды осындайлар. АқШ-та, Европада феминистерді қатты қолдайды, олардың тіпті оларды қатты қолдайды, оларға ешқандай банағыдай митингке шықса осындай нелерге қарсы шықпайды. Қазақстанда да болды Алматыда, үкімет рұқсат берген, кәдімгі жолды жауып тап деген сияқты. Феминизм 19-шы ғасырда шыққан бұл термин. Бір сөзбен айтқанда, феминизм әйелдердің құқығын қорғау. Домашнее насилие болғанын қаламайды. Яғни, үйде әйелдер, шынында әйелдердің ұратын еркектер бар, олар соны қорғауды талап етеді. Олардың құқықтары, сайлауға түсу, енді бізде болады ғой, енді бір кейбір елдерде. Мысалы, әйелдердің құқығы араб мемлекеттеріне қатты төменге түскен. Мысалы, Сауд Арабияда тек жақындаған әйелдерге машина айдауға рұқсат берілген. Олар кәдімгі президент, сондай министр сияқты болғысы келеді. Біздер шынында Қазақстанда ондай өте редкость. Еңбектің дұрыс бағалағанын қалайды еркектер сияқты. Бірақ та бірдей құқық болғанын қалайды. Рабочий емес шынында, бұл өте, мына өте дұрыс, декретке шыққанда көбіне жұмыс орнынан айырылып қалып жатады. Бұл өте, өте, өте керек. Бұл тек Қазақстанға, бүкіл әлемге керек болды. Мысалы, декретке шығады, оны күтпейді, 3 жыл басқа біреу шақырады, соған анан уволен дейді, ол жаман әрине. Комментарияға жазыңыздар, феминистерге көзқарастарыңыз қандай, феминистер туралы білдіңіздер, лайк басыңыздар.